Аймақтарда дәстүрлі әндерді дәстүрлі әншілерге арналған республикалық байқаулар өтіп тұрады. Ақан Сері атындағы 2-ші республикалық дәстүрлі әншілердің байқауы болып жатыр. Бүгін студиямызға Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Қарағанды қаласы Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестіктің дәстүрлі әншілердің көркемдік жетекшісі, дәстүрлі әнші студиямызға келіп отыр Дәуренбек Мақсұтбекұлы Аркенов. Сәлеметсіз бе, студиямызға қош келдіңіз. Енді осы Петропавл қаласына, Қызылжар өңіріне келудегі мақсатыңызбен бөлісе отырсаңыз, естуімше бірінші рет келіп отыр екесіз, өзіңіздің әсеріңізбен бөліссеңіз. Енді қайырлы күн. Қызылжар өңіріне осы Ақан Сері атамыздың атындағы биыл оқысыға 180 жылға толуына байланысты әр жерде, әр облыста өткізіп жатқан республикалық конкурс осы Қызылжар өңірінеге батпасын тіреді. Оны ұйымдастырып жатқан осы жергілікті азаматтарға, мәдениет саласының маңында жүрген азаматтарға, басшылықтарға көп рахмет. Сол орайда енді хабарласып сол конкурсқа қазылық жасасаңыздар, келіп атсалсаңыздар дегеннен кейін біз де табан тіреп Қызылжардың топырағына келіп қалдық. Иә. Енді өзіңіз Дәуренбек Мақсұтбекұлы, өзіңізді естуімше Қарағанды облысынансыз, өзіңіздің туып өскен топырағыңыз туралы аздап айта кетсеңіз. Енді әр топырақ талантсыз топырақ жоқ қой. Әрине. Әр өңірде талантты жыршылар, күйшілер, термешілер болған. Мен енді Қарағанды облысы, жаңа сіз айтып отырған Ақтоғай ауданы, кешегі Әсет Найманбай дүниеге келген, Манарбек Ержанов, Шашубай, Қошқарбайұлы, Мағауия Хамзиндер, Күләш Байсейітова өмірге келген сол ауылдан болам. Қасиетті топырақтан. Сол жердің, мен де бір сол топырақтан жаралған, сол топыраққа жаңағы кіндік қанымыз тамған сол елдің азаматымын. Бүгінгі таңда жаңағы сіз айтқандай Қарағанды қаласында филармонияда еңбек етудеміз. Иә, енді сол жақтың бір әнін орындап берсеңіз бізге. Енді мынау Шашубай ақынды білесіздер? Қошқарбайұлы. Сол Шашубай атамыздың Аққайың деген бір жалғыз әні бар. Көп деген әндері болған, бірақ ол өкінішке орай бүгінгі таңда халық орындаған кісілер өмірден өтіп бізге қалмаған, бірақ бізге қалған бір әні сол Аққайың. Аққайыңды орындап көрейін, қабыл алыңыздар. Сайрана бай.
Ayman ana. Halkımın ortasında saldım sayrana vay. Өте керемет екен. Иә, өте тамаша екен. Енді мына конкурсқа қанша адам қатысты? Конкурстың аяқ алысы қалай болып жатыр? Сол конкурс жайында айтып берсеңіз, өзіңіз және Әділғазы болып келген екесіз. Жалпы енді бұл конкурсқа облысымыздың барлық түкпір-түкпірінен келді. Барлық облыстан атсалсы. Қазақстанның түкпір-түкпірінен. Қазақстанның барлық жерінен келді. Оның үстінде енді біздің екі балаларға тәлім-тәрбие беретін мынау Астана университеті ұлттық содан кейінгі біздің Алматы консерваториясы болмаса осы жерлерден балалар басым келді әрине. Өйткені білім беріп жатқан ошақ болғаннан кейін қалған облыстардың барлығынан келді. 41 қатысушы келді. Әр түрлі енді деңгейде деңгейлер өте жоғары. Бүгінгі таңда Аллаға шүкір енді сол оқыған тоқығандар бар, бәрінің ұстаз көрген жақсы өнер көрсетті. Сіз ризасыз ба өнер көрсетілген өнерлерге? Әрине, ризамыз енді. Көңіліңіз толды ма? Толмайтын жағда болады ғой. Бірден бәріне толмайтын дүние бір дейді. Бәрі бірде емес, ішінде біреу тайындықсыз келеді. Кейбіреулер енді көре берейік. Осалдықтан тат. Сын бұл әнге де, өнерге де батылдық керек, жүрек керек. Ол мынау халықтың алды деген бір бөлік. Қазір енді үйде отырып ән салып дайындалып 100% дайындалғанмен халықтың алдына шыққан кезде абдырақ болады, сасады, мысы басады, қаншама көз бар дегендей. Енді адамның көңіл күйіне де байланысты дейсіз ғой. Енді бұл конкурсқа қалай іріктеліп келді? Мақты-мақты дегендер келді ма? Қалай келді? Сол туралы айтыңыз. Жас ерекшелігі 18 мен 35 жас аралығы ғой. Бұл жерде шектеу жоқ. Жаңағы іріктелгенде әр облыстан бала саны 3-тен артық қабылдаған жоқ. 3 баладан келді. 3 баладан артық. Солдан әр облыс өзінің таңдауларын жіберді. Қазір арқаның композиторлары бұрынғы композиторларға қарағанда қалай болып жатыр қазір? Енді дәстүр сабақтастығы дейсіз ғой, бұл айналып келгенде. Шынымен де әнді тудыратын қоғам ғой. Өмір салт дәстүр. Сол кездегі адамның тұрмыс салты ол бірден бір поэзияға, әнге әсер етпей қоймайды. Әрине, арқау болады. Иә, арқау болады. Кезіндегі біздің салт дәстүрімізді соншалықты құндылығын жоғалтпаған кезде ойу өрнегімен кешегі жаңағы ақбоз үйдің ішінде өмір сүріп, жүйрік атты мініп, құмай тазын ұстап, сондай ол кісілердің поэзиясы да өнері де бөлек болды, қазақи болды. Содан енді сіз білесіз, енді өмірді қаншама жыл жаңағы уақыт келді, заман өзгерді. Адам өзгерді. Жаңағы басқа ұлт өкілдерінің құрсауында болдық. Көптеген дүниеміз, әніміз, күйіміз сотталды. Күйшілеріміз, әншілеріміз ату жазасына кетті. Тоқырау ұшырады. Содан кейін тоқтап қалған дүние болды ғой. Содан кейін енді қазір қанша дегенмен қаланың үйінде, қаланың тұрмыс салты, мынау Европаша өмір сүреміз дейміз аха. Киген киіміздің үлгісі де соған болғаннан кейін де біз сәл қазақилықтан ажырап қалған уақыттар болды. Содан қазір енді дәстүрлі әнді кешегі ақан сияқты, біржан сияқты, жаңағы шашубайлар сияқты әндердің өмірге келмеуі де сол шығар деп ойлаймын. Ал енді бізде жоқ деп айтуға болмайды. Бүгінгі таңда мен өзімнің пайымдауымша
Қазақтың Ақселеу Сейдімбековін білмейтін қалық жоқ. Әрине. Сол Ақселеу ағамыздың біздің Қарағанды өңірінде әсіресе сол арқа ән мектебінің осы Ақселеу Сейдімбековтің шығармашылығы мен қазіргі таңда соған ат басын тіреп келіп тұр. Одан кейін сол Ақселеудің шығармаларынан кейінгі әр қарай кеңінен қанат жайып, жоғары деңгейде профессионалдық көзқараспен қарағанда жоғары деңгейде әндер туып жатқан жоқ. Бірақ сол Ақселеу ағамыздың көзін көрдік, батасын алдық. Сол кісілердің, сол Ақселеу ағаларымыздың шығармаларымен тоқтап тұр. Алдағы күнде кім біледі, талантты балалар, оқыған балалар, жаңағы Алла бір ерекше жаратқан ұл қыздар өмірге келер, солар жалғастырар. Үмітсізбеу керек шығар. Әрине, әрине. Енді тағы да қандай қонақ кәде бағдарламасына қандай сый-сияпатпен келдіңіз? Енді жаңа Ақселеу ағамды айтып отырмын ғой. Ақселеу Сейдімбековтің Дәурен ай деген әні бар. Сарыарқа деген атақты екі әні бар. Ол екі әннің де сөзін жазған Несіпбек айтып еді. Марқұм. Ол кісі өмірден өтіп кетті. Таяу арада топырағы сойып қойған жоқ деп айтты. Бір айда болған жоқ шығар ол кісіге. Иә. Ол екі ағамның алдында да осы әндерін орындап беріп едім. Сол Дәурен айды орындап көрейін. Ақселеу Сейдімбековтің әні. Ozbas, odan eşkim ozbas.
мастай шапкан аттай аткан октай дәврен ай аспанда балатын асқақ қанатым сағанда кез келер бе ушырпен тыным табатын керемет екен. Енді мына өзіңіз шәкірт тәрбиелеп жатқан көрінесіз. Шәкірттеріңізден қандай үміт күтесіз? Болашағынан зор үміт күтетін шәкірттеріңіз бар ма? Тәттімбет атындағы өнер колледжі бар. Сол өнер колледжінде 2012 жылдан бастап қосалқы сабақ бересіз. Иә, келе отырмыз. Сол шәкірттерімнің алды жоғарғы оқу орындарды бітіріп филармонияларда жұмыс жасап жатыр. Аллаға шүкір талантты балалар бар, бәрі бірдей бола бермейді оларды да. Әрине әртүрлі. Әртүрлі ұлдар бар, қыздар бар. Сол қал қадіріміз келгенше сабақ беріп жатырмыз. Үйретіп жатырсыздар. Жалпы енді қазіргі жастар айтып жатырсыз ғой, енді қазіргі жастар басқа деп, бұрынғы жастарға қарағанда деген сияқты. Айырмашылық қандай деп ойлайсыз? Және мына дәстүрлі әндерге бет бұрыстары қандай жалпы жастардың? Енді оны бәрі түсіне бермейді ғой дәстүрлі ән дегенді. Енді енді жалпы біздің қазіргі мен өзімнің өмір сүріп жатқан ортамды жаңағы әр жерлерден барып жүреміз ғой, дегенмен де мына қазақилығымызға жаңағы ұлдарымызда, қыздарымызда, дәстүрлі әнді тыңдарманымызда жылдан жылға көбейіп келеді негізі. Балалар себебі қазір өнер мектептері әр жерден ашылған. Біздің Қарағанды облысының өзінде жаңа өнер мектептерінің ішінен жалпы білім беру мектептерінің ішінен филиалдар ашылған. Сол жерлерде жаңа жоғары оқу орнында бітіріп барған балалар сабақ беруде. Әрине бәріне бірдей филармониядан орын болмайды. Бірақ жаңағы балалардың қызығушылығын сонымен арттырады. Бізде жаңа қалалық конкурстар, облыстық балалардың байқауы болады ғой. Соның өзінде де 40-50 шақты бала қатысып жатады. Одан да көп саны қатысып жатады. Сондықтан да бала тәрбиелеу жағдайымыз осы. Аллаға шүкір, жылдан жылға мектептер ашылып, әр ауыл ауданнан ашылып келе жатыр. Ал енді қазіргі жастарымыздың да бет бұрысы жақсы, намысы оянды, кәдімгідей күнделікті. Әрине алдыңғы буын ағалардың тәрбиесі ол, мынау интернет желісінде болсын, басқа жерде болсын, осы қазақыланайық, дәстүрімізді сақтайық, күйімізді тыңдайық, әнімізді тыңдайық, өзіміздің ұлттық нақыштағы киімімізді киейік, соған қазақилыққа сай жүрейік деген алдыңғы буын ағалардың беріп атқан тәрбиесі жастар нәтиже шығарып келатыр деп ойлаймын. Қуанатын жағдай көп дейсіз ғой. Енді мына балалар дәстүрлі әнді бастап сіздердің алдарыңызға келіп үйрене бастаған кезде балаларды осы енді ол өте қиын нәрсе ғой, бұның бәрін үйрену өнерді бастау деген сияқты. Осы кезде балаларды енді қалай деп айтамыз, осыдан алшақтатып алмау үшін неден бастау керек деп ойлайсыз кез келген нәрсені үйреткен кезде? Енді балалар мектеп жасында жасына сай дейсіз ғой, жасына сай, жас ерекшелігіне байланысты әрекет жасау керек. Енді ол ұстазына байланысты, үйдегі әке шешесі, отбасына байланысты. Сосын Алла тағала жаңағы өнерлі балалар, өнер қонған бала болса нақты, ол топырағында болса, ол анасының сүтінде, әкесінің қанында болса, ол бала өнерге қызығушылығын жоймайды. Ал енді жай қызығып баратын балалар әрине олар өздері жолдан қайтып отырады. Ал нақты қанында бар балалар жалғастырады. Бірақ дегенмен де әрине қазіргі музыка мектептерінен кейін жаңа қаншама конкурстарға барады. Сол кезде баланы жалықтырып алмау керек. Бізде қалай бір бала жарқырап шықса, соны барлық конкурсқа, барлық жерге жаңағы апарып ана баланы жалықтырады. Ол бала сосын қызығушылығы қайтып қалады.
Сондықтан да бұл менің мен ең кішкентай кенже шәкіртім. Кеше 5-ші сыныпта оқиды. Астана Мерей деген халықаралық конкурстың бас жүлдесін алды. Шетелге Италиядан келген қонағымыз сол шақырып атыр. Қыста ақпан айында сол жақты өнер көрсетеді. Ол балаға мен жаңа қабілетіне қарай әндерін беріп, жаңа қызығушылығын танытып, жаңа сырнаймен айтатынын да бар ән салатын. Сырнай аспабын да меңгерген. Сол тұрғыда жаңа жан-жақтап, сонда ата-анасына да айтып отырмыз, енді бала қажып кетпесін, тойдамалаққа барып, оны ортаға салу қолмайды. Әр қайсының өзінің возрастағы кешетін өмірі бар. Жас ерекшелігіне байланысты. Ол қазір біз көріп атқан дүниені ол бірден көріп кетсе, оған ертең әр жақ қызықсыз болып қалады. Сол себепті кішкене аттың басын тежеп, баланы тәрбиелеу керек. Талантты балалар Қазақта өте көп, әр жерде бар. Орын-орынымен тәрбиелеу керек дейсіз. Әлбетте. Расында да енді сіз айтып жатырсыз ғой, және шетелдерге шығып жатады. Негізі көп естіп жатамыз ғой, біздің Қазақтың қара домбырасы мен бүкіл шетелдердің сахналарында біздің балалар ойнап жатыр, домбырада жүлделі орындарға ие болып кеп жатыр. Біздің өнерімізді кереметтей бағалап жатыр деп. Сол жағына не айтасыз? Шетелдіктер бізді жаңа бағалап жатқаны. Енді ол қуантарлық жағдай, енді көп түсіне бермесе де. Көп түсіне бермесе де қуантарлық жағдай бұл енді ана жастарға мүмкіншілік қой. Бір ғана мысал енді біздің Димаш қой. Соны Қазақстанда қаншама конкурстарға қатысты біз көре алдық па соны? Шындықты айтқанда. Ал сол Қытайға барып, конкурсқа барып, жаңағы үлкен жаңағы өнер дамыған жерлерге барып еді. Жаңағы алақандарына салып. Бірден бағалап жарық жұлдыз болып кетті. Сондықтан да сондай мүмкіншіліктер ол шетелге барғанның бір артықшылығы сол. Қазақтар кейде өзі қадірімізді біле білмейміз ғой, шыны керек. Әрине. Туғанының өзі білмей жатады кейде. Сондықтан баланы дамыту дегеннің ол өзі бір керемет нәрсе ғой. Енді бұл дәстүрлі әндерде көбінесе ер балалар қатысама, қыз балалар да бар ма дәстүрлі әндерде жүрген? Қыз балалар да, ер балалар да қатысады. Дәстүрлі әндерде. Дәстүрлінің ішінде мысалы сырнаймен ән айту, домбырамен қостаптарды, жетіген аспабымен айтатын болды қазір балалар бізде. Әр түрлі аспаптарды ұлттық қобызбен ән айту басталды. Жаңағы дам батыр ғой. Иә, негізгі көне аспаптарды да дамытып жатырсыздар ғой. Көне аспаптардың ішінде қандай аспаптарды дамытып жатырсыздар? Ертедегі қазақтың көне аспаптарын. Жаңағы мынау біздің өңірде енді мына сыбызғы дегенде кенжелеп қалған. Сол сыбызғымен жетігенді қосып, мысалы осының алдында ғана мен осы жаққа жол жүрерде үлкен бір концерт өткіздік. Сонда жаңағы Ақан серінің Қара торғай деген әнін сыбызғымен жетігенмен ойнағанда ел көзіне жас алды. Не деген керемет деп. Ой, апырай, мына сыбызғының дауысы сай сүйегіміз сырқыратты. Анау кәдімгі Сарыарқадағы кешегі сән салтанатымен өмір сүрген Біржанның, Ақанның өмірі көз алдымызға алып келді ғой деп үлкен кісілер жаңағы сондай бағасын берді кісілер. Өнер түсінген адамдар дейсіз ғой. Енді расында да бұл сыбызғы әр аспапта осы домбырада ойнаған балаларыңыз сол аспаптарда да қосымша ойнап жүр ма қазір өзіңіздің шәкірттеріңіз? Иә, ойнап отыр. Жаңа айтып отырғандай, жаңа тілге тиек етіп отырған мен бір жаңа Мағжан деген шәкіртім. Осы халықаралық конкурстан байқаудан бас жүлде алған. Сол әкесі домбырамен ән айт, оған Мағанға дейін ұстазы бар екен, келген, үйреткен, бес оқитын бала. Содан домбырамен ән айтып келді де, сосын ана баланың қабілетіне қарасам, менің үйреткенімді өте жылдан қабылдайды. Тез қағып алды. Тез қағып қабылдап отыр. Содан кейін жаңағы бұл дәстүр деген жаңа айтып отырмыз, ол топырақ қан деп. Сосын жаңа баладан сұрап отырып, мәкесінен қай жақтыкі, қай жердің тумасы дегендей. Сөйтсем, Қызылорда маңының тумасы екен, әкесі Қарағандыға келіп еңбек етіп жатқан, сол жақта тұрып қалған жаңағыдай. Содан кейін ай, қой, мен бұған мен сырнайды үйретейін де. Бұл сыр елінде сырнай өте дамыған. Кешегі нартайлар, оның әр жағы, бер жағында бүгінгі таңға дейін деп жаңағы әкесін айтып, кішкене шағын сырнайды үйретіп, содан жаңағы балам Аллаға шүкір сырнайды үйреніп, міне домбырамен де сырнаймен де ән салып
халықтың жаңа өз қатарының алдына шықты. Иә, сөйтіп өнерде озып жатқан шәкірттеріміз бар дейсіз ғой. Енді сіз Ақан Сері Қорамсаулының да әндерін айтасыз ғой. Енді сол кісінің атындағы конкурс болып жатқаннан кейін қандай әнмен келдіңіз тағы да? Жалпы мен Ақанның әндері әр композитора бір жанның әні Күлбірай жаяу мысабалы оншылықтың әндері әр қайсының өзіндік қолтаңбасы бар, өзіндік ерекшелігі бар. Орны бар. Иә, бір жанның әндері асқақ биіктеу келсе, Ақанның әндері өте әуенді келеді. Құлаққа жағымды, жүрекке жылы тиеді. Енді менің табиғатымда өзі сол лириканы жақсы көреміз. Өз басым сол, сондықтан да Ақанның Сері Қорамсаулының менде көптеген әндерін репертуарымда жаңағы маң-маңгері болсын, қалық жақсы көретін, Балғадишасы, Шырмауығы, Қараторғайы көптеген әндерін айтамын. Соның ішінде қай әнін орындап бересіз бүгін бізге? Енді бүгінгі сіздердің қонаққа деген мен Ақан Сері бабамыздың Қараторғай әнін орындап көремін. Қараторғай. Thank you.
Рахмет, керемет екен рас әндеріңіз. Енді осы бағдарламамызды қорытындылай кетсек, мәресіне жетіп келеді екен бағдарламамыз. Өздеріңізде осы енді дәстүрлі әнші ретінде, расында да сіз шығармашылықтың шегіне жеттіңіз. Енді осы жерлерде қандай проблемалар бар? Нені дамыту керек деп ойлайсыз қазіргі кезде? Енді дам жатыр әр жерде деп отырсыз, мектептер ашылып, бұның бәрі қуантарлық жағдай дегенмен де. Дегенмен де ең маңызды қолдау бұл мемлекет тарапынан болу керек. Осындай конкурстар өтіп тұру керек. Жиі. Содан кейін әр өңірде енді талантты тұлғалар бар ғой, сол кісілердің атындағы өтіп, жаңағы осындай көгілдір экраннан уақытта бөліну керек. Енді интернет желісі қазіргі уақытта үлкен ат салысып отыр. Қазір енді ән салған осы күй тартқан бәрін Facebook-қа салып отырады ел интернет желісі. Сондықтан да үкіметтен қолдау керек тарапынан. Сосын жаңағы жас буындарға мектептен мүмкіндік жасап, сосын оқу құралдар, мынау нотаға түсіріп, кітаптарды шығарып, осылай насихат жасау керек. Деп ойлайсыз. Дәуренбек Мақсұтбекұлы, осылай алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, осы дәстүрлі әндер туралы халыққа жеткізгеніңіз үшін мен сізге алғысымды білдіремін. Алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік, жақсы, өнерлі, мықты шәкірттер тілеймін сіздерге. Аман болыңыздар. Сіздерге де еңбекте жеміс тілейміз. Рахмет сіздерге. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын www.kizilshartv.kz сайтынан көретін боласыздар. Келесі жүздескенше амандықта болыңыздар.